Аламын, аламын. Ойыншық ала алмайсыңдар. Өзім алам. Ала алмайсыңдар, ала алмайсыңдар. Анамыз ұрсатын болды ғой. Не істесем екен, а? Жүнмен жабыстырсақ болмай ма? Біліп қояды. Одан да қоқысқа тастай салайық. Құмыра қайда деп тұрады ше? Білмейміз дейміз. Тек сен айтып қойма, мен саған балмұздақ алып беремін. Жарайды. Қалайсың, қызым? Жақсы. Сабағың қалай болып жүр? Жақсы болып жатыр. Айтпақшы, сенің балаң қайда жүр? Менің балам қайда жүруші еді? Далада жүр. Қызым сияқты болмай ма, қарашы, әп әдемі, сондай сүп сүйкімді, сабағы өңшең, беске. Кеш жарық. Аға, мен сіздің құмараны сындырғаныңызды ешкімге айтқан жоқпын. Енді маған балмұздақ алып бересіз бе? Қайда құмыра?